Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика сабағымызды бастаймыз. 148-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы тік бұрышты параллелепипедтің көлемі мен қырының ұзындығын табуға берілген есептерді шығару. Жер серіктері. Сабағымыздың мақсаты тік бұрышты параллелепипедтің көлемі мен қырының ұзындығын табуға берілген есептерге талдау жасайсың және шығарасың. Балалар, оқулығымыздың 69-ші бетіндегі бірінші тапсырмаға қарайық. Бірдей 3 бөліктен құралған параллелепипедтің ұзындығын, енін, биіктігін тап, оның көлемін есепте дейді. Біз балалар өткен сабақта параллелепипедтің көлемін табуды үйренгенбіз. Енді бізге бір бөліктің ұзындығы, ені, биіктігі берілген. Бірақ бізге 3 бөліктен құралған параллелепипедтің ұзындығын, енін, биіктігін тап дейік. Енді бұның ұзындығы өзгеріссіз қалады. Яғни 3 бөліктен құралған параллелепипедтің ұзындығы 4 дециметр болады. Ені де сол қалпы қалады, 2 дециметр болады. Енді биіктігінде өзгеріс болады. Өйткені мына жерде биіктігінде 3 неден құралғандықтан 3 дециметр болады. Енді ары қарай 3 бөліктен құралған параллелепипедтің көлемін өзің іздеп тап. Екінші тапсырманың астына қараймыз. Бөлменің ұзындығы 6 метр, ені 5 метр, биіктігі 3 метр. Бөлмеде қанша куб метр ауа бар? Бұл есепті шығару үшін бөлменің көлемін тапсақ болды. Бөлменің көлеміне байланысты, ауа да сол көлемге байланысты болады. Екінші тапсырманың әсінде бөлме еденінің ауданы 24 метр квадрат. Егер көлемі 96 метр кубқа тең болса, осы бөлменің биіктігі қанша дейді? Балалар, есептің берілгенін жазайық. S тең 24 метр квадрат. V тең 96 метр куб. Енді бізге биіктігі табу керек. Яғни S тең белгісіз. Біз өткен сабақта биіктігін табудың формуласымен танысқанбыз. S-ны табу үшін A мен B-ны көбейтіп, V-ны A мен B-ға көбейтіп бөлеміз. Енді S-ны табайық. V-ның орнына 96 метр кубты қоямыз. Ал A мен B дегеніміз, A мен B-ның көбейтіндісі S-қа тең. Яғни біздің S-іміз 24 метр квадрат. Сонда 96 метр кубты 24 метр кубқа бөлсек 4 метр. Сонда бөлменің биіктігі 4 метр. Балалар, осы есептің шығару жолын мұқият есте сақтап алыңдар. Енді 4-ші тапсырмадағы есепке қарайық. 1 метр квадрат қабырғаны сырлауға 250 грамм бояу жұмсалды. Ұзындығы 9 метр, ені 6 метр және биіктігі 3 метр болатын гараждың қабырғасын сырлау үшін қанша бояу қажет? Балалар, бұл жерде мынандай тік бұрышты параллелепипедке ұқсайтын гараж берілген. Бірақ бізге гараждың көлемін табудың қажеті жоқ. Өйткені бізге тек қана қабырғасын сырлау үшін қанша бояу қажет екенін табуымыз керек. Ол үшін біз жандағы қабырғалардың ауданын тауып алуымыз керек. Алдыменен бірінші бер жағында қабырғасын тауып алайық. Ауданын. HDSM қабырғасының ауданын тауып алайық. Оның ұзындығы 9 метр болса, ені 3 метр болады. Енді 9-ға 3-ті көбейтеміз, 27 метр квадрат. Ал осындай қабырға тік бұрышты параллелепипедте 2 бар. Қарама қарсы қабырғасы да, яғни 2-ге көбейтеміз,
54 метр квадрат болады. Енді жанындағы қабырғасының ауданын тауып аламыз. CMFB қабырғасының ауданын тауып алайық. Оның ұзындығы 6 метр болады да, ені 3 метр болады. 6 метр мен 3 метрді көбейтсек, 18 метр квадрат. Ондай қабырғадан да бізде екеу, яғни 2-ке көбейтеміз, сонда 36 метр квадрат болып отыр. Енді барлық 4 қабырғасының ауданын тауып аламыз. Ол үшін жаңағы 54 метр квадратқа 36 метр квадратты қосамыз. Сонда жалпы 4 қабырғасының ауданы 90 метр квадрат. Енді балалар, есептің берілгенінде айтылған 1 метр квадрат қабырғаны сырлауға 250 грамм бояу жұмсалды деп. Енді 90 метр квадратқа қанша бояу жұмсалған табу үшін 90 метр квадратты 250 граммға көбейтеміз. Сонда 22.500 грамм шығады. Оны килограммға айналдырсақ, 22 килограмм 500 грамм шығады. Жауабы 22 килограмм 500 грамм бояу қажет. Өздік жұмыс. Оқулықтың 69-70 беттеріндегі номер 3 тапсырманы, номер 5 тапсырманы, номер 7 тапсырмаларды өз бетіңше орында. Іске сәт, балалар.